Махмұт Базарқұлұлы, қош келдіңіз. Мына қазіргі таңдағы өзекті мәселелердің біріне қатысты сіздің жауабыңызды білгіміз келеді. Мына соңғы кезде жиналыстардың көптігі, сонымен қатар мемлекеттік органдардағы құжат айналымының ауқымдылығы туралы мәселелер көптеп айтылып жүр. Мемлекет басшысы халыққа арнаған жолдауында да бұл мәселені айналып өткен жоқ. Енді осы жағдайға байланысты қазіргі таңда қандай шаралар атқарылып жатыр? Президенттің осындай мәселе көтеруі бекер емес. Көп деген әр ұзаққа созылатын жиналыстар мемлекеттік қызметшілердің жұмыс режимінің үнемі бұзылуына алып келіп отырады. Нәтижесінде бұл жағдай олардың еңбегінің тиімділігіне, жалпы мемлекеттің ақпараттық жұмысына кері әсер етеді. 2017 жылғы 25 тамызда елбасы Қазақстан Республикасының президенті, оның әкімшілігі және Қазақстан Республикасы өкіметінің регламентін бекіту туралы үкім қабылдаған болатын. Мұндай құжатта іс шараларды өткізудің форматы мен уақытына байланысты бүкіл талаптар қойылған болатын. Осыған байланысты президент әкімшілігі барлық деңгейдегі мемлекеттік органдарда түрлі жиындардың санын қысқарту үшін жүйелі жұмыстар атқарды. Өткен жылдың 40-егінен бастап мемлекеттік органдардың осы талаптарды орындауына қатысты жан жақты мониторинг жүргізілетін болды. Соның арқасында ахуалды қадағалап, қажет болған жағдайда мемлекеттік органдардың басшыларына жол берген кемшіліктері туралы ескертіп отыруға мүмкіндігіміз бар. Соңғы айларда бұл мәселеге байланысты бірқатар оң өзгерістер байқалады. Мысалы, мемлекеттік органдар жиындарды белгіленген күнде өткізу жөніндегі регламент талаптарын мейлінше қатаң сақтайтын болып жатыр. Мәселені осылайша реттеу отырыстар санын азайтуға үлкен септігін тигізіп жатыр. Жиналыстардың жалпы санының азаюы байқалып отыр. Мысалы, 2017 жылдың 40-е қараша айларында 694 кеңес өткізілсе, биыл осы айларда 457 жиын болды. Демек, өткен жылмен салыстырғанда мемлекеттік органдар кеңестер санын 39%-ға азайтқан. Бірінші басшылардың қатысуымен өтетін отырыстар саны да азайып жатыр. Бірінші басшылар дегенде біз бұл жерде министрлер туралы айтып жатырмыз. Мысалы, 17 жылы 42 қараша айларында министрлердің қатысуымен 184 кеңес өткізілсе, биыл осы мерзімде 147 жиын ұйымдастырылған, яғни 20%-ға азайды. Министрлердің күнделікті жұмысының көптігін ескерсек, бұл да маңызды мәселе болып табылады. Мемлекеттік органдар селекторлық және бейне конференциялық байланыстың мүмкіндіктерін қазір көбірек пайдалануға тырысуда. Бүгінгі күні, мәселен, әрбір бесінші кеңес, біздің елде өтіп жатқан кеңестердің әрбір бесіншісі осындай селекторлық байланыс арқылы өтеді. Соныменен мониторинг деректері барлық жиналыстардың жалпы ұзақтығының да 40%-ға кемігенін көрсетіп отыр. Әрине, мен атап көрсеткен оң өзгерістер бәрімізді қуантады, алайда қол жеткізген жетістіктермен шектеліп қалмаймыз. Қазір біз барлық мемлекеттік органдардың алдына жиындардың бәрін кешкі сағат 5-тен кешіктірмей өткізу туралы талап қойып отырмыз. Ондағы біздің мақсатымыз мемлекеттік қызметшілердің жұмыс күні 6:30-нан кешіктірілмей аяқталуына мүмкіндік беру. Соның арқасында мемлекеттік қызметшілеріміз 8 сағаттық жұмыс күнінен соң білімін жетілдіруге, демалуға, отбасына көңіл бөлуге, спортпен айналысуға жағдай жасалады. Енді жаңаға қойған сұрағының екінші жартысына жауап беретін болсақ, соңғы жылдары мемлекеттік органдарда құжат айналымын азайту үшін мақсатты жұмыстар жүргізілуде. Мәселен, биыл президент әкімшілігінде құжат айналымының көлемі 2013 жылмен салыстырғанда 2,5 есеге кеміді. Яғни 625 мың құжат болатын 2013 жылы, ал биылғы жылы біз 2250 мың құжат келіп түседі деп ойлаймыз президент әкімшілігіне.
Осы мерзім аралығында орталық мемлекеттік органдарда және Алматы, Астана қаласының әкімшіліктері, облыс әкімшіліктеріне келіп түскен құжаттардың саны да 30%-ға кеміді. Жаңағы айтқан мерзімде барлық жаңа төменгі ұйымдарға келіп түскен құжаттың саны 4 миллион 900 мың болатын болса, биылғы жылы 3 миллион 300 мың құжат күтілуде. Мұндай нәтижеге жүйелі шаралар қабылдаудың арқасында қол жеткізілді деп ойлаймын. Мысалы, орталық мемлекеттік органдарда көп деген құжат түрлері және оларды президент әкімшілігіне енгізудің мерзімдік тәртібі оңтайландырылды. Төменгі ұйымдарға көзделмеген сұранымдар жолдауға тыйым салынды. Кез келген мемлекеттік қызметкер отырып алып төменгі ұйымдардан мынандай қағаз бер, мынандай ақпарат бер деп қазір талап ете алмайды. Ол үшін жоғарыда отырған басшысының болмаса жаңағы бекітілген графикте сондай өтінім болу керек. Басшылықтың тапсырмаларына бақылау жүргізудің тәртібі де қайта қаралып жатыр. Мемлекеттік билік тармақтары арасындағы өкілеттіктерді қайта бөлу мәселелері бойынша конституциялық заңдарға, сондай ақ мемлекет басшысының соның ішінде биылғы қазан айындағы Қазақстан халқына арналған жолдауында берілген тапсырмаларына сәйкес көп деген құжаттарға бақылау жүргізу орталық және жергілікті атқарушы органдарының құзырына берілді. Осы жұмыстың нәтижесінде президент әкімшілігінің бақылауындағы құжаттар саны 40%-ға төмендеді. Бұл тапсырмаларға бақылау жасаудан қазақстандықтардың әл-ауқатын жақсартуға бағытталған реформалар мен бағдарламалар нәтижелерін бақылауға көшуді көздеп отырмыз. Құжат айналымын қысқартумен қатар, оны электронды цифрлық форматқа көшіру жөніндегі жұмыстар да белсенді жүргізілуде. Қазір цифрлық Қазақстан мемлекеттік бағдарламасы аясында мемлекеттік органдарды электронды құжат айналымының бірыңғай жүйесіне көшіру жүзеге асырылуда. Бұл жұмыс алдағы уақытта да жалғасады деп сенеміз. Біз мемлекет басшысының Қазақстан халқына арналған жолдауында берілген тиісті тапсырмалардың толық және сөзсіз орындалуына қол жеткізетін боламыз. Махмұт Базарқұлұлы, жалпы үкімет пен әкімдіктердің, мемлекеттік органдардың жұмыс сапасының артуы Қазақстан халқына оң нәтижесін береді деген үміттеміз. Жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Сұхбатыңызға рахмет. Сізге де рахмет.